Үкімет құрамы өзгеруі мүмкін. Бұл парламент мәжілісі депутаттарының сайлауына байланысты. Яғни науқан аяқталғанда заңға сәйкес министрлер кабинеті отставкаға кетуге тиіс. Кейін депутаттар болашақ ведомство басшыларының кандидатураларын талқылайды. Кто достоин, кто недостоин, кто справляется, кто не справляется. Вот так. Министрлердің қайсы лауазымына лайықты екенін бағалау менің құзырыма кірмейді. Олардың қызметіне қатысты шешімді тек мемлекет басшысы ғана қабылдайды. Келер жылдың басында мәжіліс депутаттарының сайлауы өтеді. Кейін заңнамаға сай үкімет отставкаға кетіп, жаңа министрлер кабинеті қалыптастырылады.